Есімім Айша. Мен бүгін 11 жасқа толдым. Жылда туған күнімде анам маған арнап дастархан жайып, үйге қонақтар келіп, маған неше түрлі сыйлықтар әкелетін. Бүгінгі күнді асыға күткен едім. Бірақ анам қазір жанымда жоқ. Ол дәрігер, үйге келмей күндіз-түні ауырып қалған адамдарды емдеп жатыр. Анам үшін қатты алаңдаймын. Ол да ауырып қалуы мүмкін ғой. Оны көрмей қалам ба деп қорқам. Барлық адамдар тезірек жазылып, анашым аман есен жаныма оралса екен. Адамдар, менің анама көмектесіңіздерші.